Қарағанды облысының Ұлытау ауданына қарасты Қаракеңгір ауылындағы малдың жаппай қырылуының себебі неден екені анықталды. Естеріңізге сала кетейік, Қаракеңгір ауылында 7 маусым күнінен бастап мал қырылған еді. Аузынан көбі қағып, тұяғының арасына жара шығып, тұра алмай қалған. Осы күнге дейін 24 мал шығын болған. Төрт түлікке тиген қатерлі дертті анықтау үшін сынамалар Астана қаласындағы ұлттық референттік орталықта зерттелді. Қазір жұқпалы індетке шалдыққан мал саны 236-ға жеткен. Оның қандай індетке қатыстылығын Ұлытау аудандық ветеринария бөлімінің басшысы Өмірсерік Рүстемов телефон арқылы айтып берді. Ұлттық референттік центрден қорытындысын алдық. Ол қорытындыда листериоз және пастериоз деген екі ауруды қойып отыр. Аурулар аң құстардан келеді, кеміргіштерден келеді. Бұған енді шектеу қойылды. Бұл өңдеуге жатады оның еттері. Сондықтан бұны Сәтбаев қаласына кәсіпкерлерге апарып, сол жерге өткізіп, сол жерде өңдейміз деген жұмыс жасалынып отыр. Жауабыңызға рахмет. Тілшілеріміз бұл мәселені назарда ұстайтын болады.